Ассалаумағалейкүм достар. 2021 жылғы жұмыстарымның бірі бағалап қойыңыздар. Және де каналыма тіркеліп, лайк басып достарыңызбен бөлісуді ұмытпаңыздар. Yo, I think about others way before myself, yeah. I guess that's why I feel like I go through hell, damn. Wasting time on your dreams instead of mine, yeah. About to turn this franchise around on a dime, man. It's all about finding your right